Ирак астанасы Бағдаттың шығысындағы базардың жанында жойқын жарылыс болды. Қастандықтан 10 адам қаза тапты. Тағы 30-ға жуық жараланды. Билік өкілдері марқұмдар санының артуы мүмкін деп отыр. Жергілікті арналардың хабарлауынша жарылғыш құрылғы көлікке бекітілген. Ол басым бөлігі шииттер тұратын ауданда іске қосылған. Іле шала қастандықты Ирак пен Левант лаңкестік тобы мойнына алды. Жарылыс даусын естіп, дүкеннен сыртқа жүгіріп шықтым. Айналаны жалын шарпыған екен. Бірнеше адамның мәйітін көрдім. Мұндай жауыздықты кім жасады екен?